Ауыл шаруашылығы қызметкерлерінің жылдық қорытынды мерекесі аясында Түркістан облысында «Алтын күз 2019» шарасы өтті. Ал жаздай дала төсінде тер төгіп, еселі өлімге қол жеткізген өңір шаруаларының биылғы жетістігі ауыз толтырып айтуға тұрарлық. Яғни саладағы межеленген жоспарлар артығымен орындалып, ағымдағы жылы өндірілген ауыл шаруашылық өнімдерінің жалпы құны 447,6 миллиард теңгені құраған. Осындай көрсеткіштер арқылы республика көлемінде жоғарғы нәтижелерден көрініп отырған облыстағы алтын күз мерекесі биыл Түркістан қаласындағы Халықаралық Қазақ Түрік Университетінің мәдениет орталығында кең көлемде аталды. Биылғы ауыл шаруашылығы маусымы Түркістан облысының шаруалары үшін өте қолайлы жыл болды. Себебі өңір шаруаларының ала жаз бойға еткен еңбектері мен төккен терлері ақталып, жергілікті диқан қауымы еселі өнімге қол жеткізіп отыр. Нәтижесінде республикада жалпы өнім көлемі бойынша облыстың үлесі 12,2% құрап, 3-ші орыннан көрінуде. Ал ауыл шаруашылығы экспортының көлемі 9 айда 157,3 миллион ақш долларын құрап, жалпы мөлшері 1 миллион 179 мың тонна өнім сыртқа шығарылған. Сонымен бірге ауыл шаруашылығының негізгі капиталына салынған инвестициялар көлемі 27,9 миллиард теңгеге жетсе, бұл өткен жылдың тиісті кезеңімен салыстырғанда 2,5 есеге жоғары нәтиже. Осындай жетістіктерге толы жыл қорытындысына арналған алтын күз мерекесіне бұл күні ауыл шаруашылығы саласының ардагерлері, еңбек озаттары, кәсіпкерлер, халық қалаулылары мен сала мамандары қатысты. Ал мұнда сөз сөйлеген облыс әкімінің орынбасары Ұлан Тәжібаев барша ауыл шаруашылығы еңбеккерлеріне деген өңір басшысының құттықтауын жеткізді. Құрметті ауыл шаруашылығы қызметкерлері, еңбек ардагерлері, сіздерді Қазақстан Республикасы ауыл шаруашылығы қызметкерлері күні мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Биылғы жыл облыстың ауыл шаруашылығы саласына берекелі жыл болғандығы баршамызға белгілі. Ауыл шаруашылығы дақылдарының егіс көлемі ұлғайды. Масақты дақылдар өнімділігі артты. Жылыжайлар қосымша 173 гектарға салынып, жалпы көлемі 1108 гектарды құрады. Республикадағы жылыжайлардың 80% облыстың үлесінде. Құрметті ауыл шаруашылығы саласының қызметкерлері, осындай жоғары көрсеткіштерге жетуіміз сіздердің ерен еңбектеріңіздің нәтижесі. Өткені елімізде агроөнеркәсіптік кешені ел экономикасын дамытуда маңызды рөлге ие. Ізгі ниетпен Түркістан облысы әкімі Өмірзақ Шүкеев. Әрмен қарай мерекелік шара барысы ауыл шаруашылығы саласында еселі еңбек еткен сала майталмандарын марапаттауға ұласты. Яғни мерекеде ұзақ жылдық жемісті еңбектеріне сай еңбек ардагері және салалық министрліктің ауыл шаруашылығы саласының үздігі төсбелгісімен марапатталғандар қатарында еңбек ардагері Аманғали Аймұрзаев, облыстық ауыл шаруашылығы басқармасы басшысының орынбасары Тұрғанбек Оспанов сынды бірқатар белгілі азаматтар бар. Қазақстан Республикасы ауыл шаруашылығы министрлігінің ауыл шаруашылығы саласының үздігі төсбелгісімен Тұрар шаруа қожалығының төрағасы Ан Юрий Владимирович марапатталды. Облысымыздың ауыл шаруашылығы саласы қызметкерлерін осы мейраммен шын жүректен құттықтаймын. Еңбекке үлкен табыс тілеймін. Бүгінгі облысымыздың ауыл шаруашылығы саласы үлкен жетістіктермен келіп отыр. Ендігі тілегім ауыл шаруашылық саласының өнімін бұдан да көбейтіп, облысымыздың жалпы ішкі өнімінде ауыл шаруашылығының үлесін 70-80% баруына үлкен тілегім бар. Бүгінгі мынау мерекеге орай облыс әкімдігі ұйымдастырған мейрам, алтын күз мейрамымен барлық облыс халқын құттықтаймын. Біздің кішкене еңбегімізді балап, сый құрмет жасап жатыр. Оған үлкен рахмет. Бізге осы сый құрмет ары қарай шабыттандырады деп ойлаймын. Бұдан да алдағы уақытта ауыл шаруашылығына қызмет етіп, бұдан да үлкен жетістіктерге жете береміз деп толыққанды уәде береміз. Ал мұнан соң жыл қорытындысы бойынша ауыл шаруашылығы бағытындағы тапсырмаларды орындауда белсенділік танытып, жоғары нәтиже көрсеткен аудан қалалар арнайы дипломдармен марапатталды. Бұл бағытта жүлделі бірінші орынға биыл барлық көрсеткіште үздік шыққан Бәйдібек ауданы ие болса, екінші орынға Сайрам ауданы лайық деп танылды. Ал жүлделі үшінші орын Қазығұрт ауданына бұйырды. Жалпы биылғы жылы ауданда 18 миллиардқа жуық егін өнім өндірілді. Оның ішінде былтырғы жылмен салыстырғанда 111% өсім бар. Ал енді
инвестиция тарту мәселесінде ауданда 7,5 миллиард теңгеге инвестиция тартылған. Бұл енді жылдағы біздің көрсеткіштеріміздің бірі болып есептелінеді. Біз ауыл шаруашылығына инвестиция тарту жөнінде жылда жоғары көрсеткіштер көрсетіп келе жатырмыз. Ең басты нәрсе біздің еңбеккерлеріміздің мынау шаруа қожалықтарының ауыл шаруашылығында қызмет істейтін барлық еңбекшілеріміздің үлкен еңбегінің маңдай терінің нәтижесі бүгін көрінді. Біз сол үшін үлкен алғысымызды білдіреміз. Ауыл шаруашылық саласы бойынша ауданымызда бірқатар жұмыстар атқарылды. Оны жаңа өздеріңіз көрдіңіздер. Өткен жылдың 18 жылдың қорытындысы бойынша 3-ші орын болса облыста, менің биыл 19 жылдың қорытындысы бойынша 2-ші орынды иемденіп отырмыз. Жалпы мына ет өндіруде, өңдеуде 1-ші орын және мына ауыл шаруашылық өсімдік астық егуде де алдын қатарда болып отыр Сайрам ауданы. Жалпы ауданымызда 11 ауыл әкімшілігі 89 мың ауыл шаруашылығы мақсатындағы жеріміз бар. Оның 59 мың гектары, яғни мына егістік алқабы 59 мың гектардың яғни 6-7 мың парға қалатын болса, яғни 52-53 мың гектар жерін жылда 100% толық игеріп, тиісті өнімдерін бәрін артығымен алып жатады. Ауданымыздың диқандарының, шаруаларының ерен еңбектердің арқасында біз жүлделі 3-ші орынға ие болып отырмыз. Астық өндіруден 1-ші орынға ие болып отырмыз. Әрине біз өте қуаныштымыз. Жылда осындай номинацияға ие болып отырмыз. Маусым кезеңінде таңертеңнен бастап кешкі күн батқанға дейін жұмыс атқарды. Осы біздің салаға ауыл шаруашылығы саласына биыл жыл 2,6 миллиард теңге инвестиция тартылды. Бағана айтылғандай орташа астықтан орташа өнім көлемі 24,5 центнерді құрап отыр. Жалпы 105 мың тонна өнім жиналды. Осы сәт пайдаланып, әрине өзімнің атынан аудан тұрғындарын, жалпы облыс ауыл шаруашылығы саласында қызмет ететін барлық мамандарды мен осы бүгінгі мерекелерімен шын жүректен құттықтаймын. Алдағы жылдарда осындай табыстарға ие бола берейік. Одан да жоғарғы жүлделі орындарға біз ие бола берейік. Мерекелік концерттік бағдарламалармен әрленген шара барысында ауыл шаруашылығы саласының түрлі бағыттары бойынша үздік деп танылған өзге де аудан қалалар арнайы марапаттарға ие болды. Айталық Арыс қаласы сүт өндіру саласында көш басынан көрінсе, Отырар ауданы жүгері өнімділігі мен түйе шаруашылығын дамытуда үздік деп танылды. Мақсары өндіруден Озат ауданы, Төлеби ауданы, аудан әкімі Омарбеков Бауыржан Бақытұлы. Ауданда мақсарының егіс көлемі 13 мың гектарды құрап, орташа түсімі 12,5 центнерден 16 мың тонна өнім алды. Біздің аудан облыс көлеміндегі жүгері өндірудегі ең егіс көлемі ұлғар көп біздің аудан. Биылғы жылы 11 мың гектарға жеткіздік. Жалпы ауданның даму бағдарламасы аясында 21-ші жылға дейін 15 мың гектарға жеткіземіз деген біздің жобамыз бар. Биылғы жылы соның ішінде 400 гектар жерді мынау жаңа технологиялар, яғни тамшылатып суғару әдісімен егіс егілді. Ол жерде тамшылатып суғару әдісінде басқа мынау немен салыстырғанда, арықпен суғару, яғни мен салыстырғанда 40-50%-ға дейін өнімділік жоғары болды. Мынау биылғы алтын күз мерекесінде бізге жаңағы асыл тұқымды малды импорттау бойынша жаңағы бас жүлдені беріп отыр. Бірінші орынды себебі мынау қаламыздың жаңағы аумағында бірнеше осындай ауыл шаруашылық құрамалары бар. Сүт бағыты бойынша және ет бағыты бойынша мал өсірумен айналысатын. Соның ішінде сүт бағыты бойынша мал өсірумен айналысатын Қазына жер ұлттық жауапкершілігі шектеулі серіктестігі бар. Биылғы жылы 1000-нан астам асыл тұқымды малды импорттап осы елімізге алып келді. Бүгінгі күні толығымен сол шаруашылық сүт өндірумен айналысады. Түркістан облысында соңғы жылдары мал шаруашылығы да қанатын кеңге жайып келеді. Бұл бағыт бойынша аудан шаруалары мемлекеттік бағдарламаларды орындауда белсенділік танытып, тиісті межелер жоғары деңгейде атқарылуда. Айталық 2019 жылы ірі қара мал басы саны 5,4%-ға өсіп, 1,100,000-нан асса, 4,544,000 басқа жеткен қой ешкі саны бойынша өңіріміз республика бойынша бірінші орында. Осының нәтижесінде бүгінгі таңға облыс көлемінен 15,2 мың тонна ет Өзбекстан, Тәжікстан, Ресей, Әзірбайжан елдеріне экспортталған. Сондықтан бұл күні ауыл шаруашылығы саласында талмай нәтижелі жұмыс жасап келе жатқан еңбек озаттары да арнайы алғыс хаттармен, бағалы сыйлықтармен марапатталды. Келесі кезекте Озат мал шаруашылығы өнімін экспорттаушы Агроқұрылым Келес ауданы Құтбереке шаруа қожалығының төрағасы Софтбеков Амангелді Әбдімәлі ғылы марапатталады.
ауылдық шаруашылық жыл басынан бері 35-те 2000 бас ірі қарамал, 60-та 5000 бас уақ малды экспортқа жөнелтті. Осы салада мына 38 жыл қызмет етіп, ветеринария саласында, мал емдеу саласында. Бүгін ескеріп, облыстың әкімі Шөкеев мырзаға рахмет. Осы еңбегімізді елеп, көңілімізді көтеріп, концерт беріп жатыр мына. Диплом беріп жатыр. Мына елімізге адал, таза қызмет етейік. Адалдық деген бұл біздің күнделікті тіршілігіміз ғой. Соған байланысты сол тіршілікті істеп, мемлекетке адал қызмет етеміз. Ауыл шаруашылығы саласында істеп жүрген азаматтардың бәрін, азаматшаларды бүгінгі төл мерекемізбен құттықтаймын. Дендері сау болсын, бақытты болсын, өмірлі шүбірлі болсын. Біз Отырғай ауданы, Түркістан облысы Отырғай ауданы бойынша түйе шаруашылығын дамыту бойынша бүгін марапатталдық. Түйенің қазір Төребек ДЖО жауапкершілігі серіктестігі 285 бас түйе бар. Оның 97 басы сауылуда қазіргі таңда. Соның әр бастан бір жылға 1600 килограмм сүт алып жатырмыз. Сол бойынша марапатталдық. Өзімізде қайта өңдеу цехымыз бар. Соған жабылып Қазақстанның барлық аймағына, Ақтөбе, Алматы, Жамбыл облыстарына кетіп жатыр қазір. Жақсы, қуаныштымыз. Рахмет, еңбегімізді бағалап, шақырып, сыйлық беріп бағаланып атқанына қуаныштымыз. Қой шаруашылығы айналысып жатырмыз. Жаңа егін шаруашылығы бар. Негізі басым қой шаруашылығы қазіргі уақытта. Қазір 5700-дей қой бар бізде. Бойынша айтып кетті, 4700-дей аналық бас. Еңбектің арқасында деп ойлаймын бәрі. Жылына әр басқа 100 аналық басқа 100 бастан береміз. 2019 жылы Далафрут компаниясы жалпы өнім жинауда жаман нәтижеге жетпеді деп ойлаймын. Жалпы биыл 2400 тоннадай жемшілік жинадық, алма жинадық және слива, қара өрік жинадық. Істелген еңбектің нәтижесі деп ойлаймын. Мынау облыс әкімінің арнайы жылда өткізетін алтын күз іс-шарасында арнайы бізді марапаттады. Үлкен алғысымызды айтамыз. Негізінен бау-бақша дақылдарын көптеп өсірумен айналысатын облыс диқандары биыл 3 миллион тонна өнім жинап, жоғары көрсеткішке қол жеткізген. Нәтижесінде биыл 304 мың тоннадан астам бау-бақша өнімдері Ресей, Беларусь мемлекеттеріне экспортталса, осындай өнімдердің бірнеше түрі еліміздің солтүстік өңірлеріне де жөнелтілген. Ал мал азықтық дақылдар көлемі облыста 11-де 2 мың гектарға артып, 201 мың гектарға жеткен. Жалпы Түркістан облысы құрылғалы бері облыс әкім бастамасымен арнайы азық-түлік белдеуін құру жөнінде бастама көтерілген болатын. Осы азық-түлік белдеуін құрудың алғашқы кезеңдері биыл басталды. Соның ішінде 1000 гектарға жуық алқапта жаңбырлатып суғару жүйесі бүгінгі таңда іске кірісті. Сонымен қатар осы азық-түлік белдеуінің аймағында бізде ең ірі 8 ірі инвестициялық жобалар іске асатын болады. Одан бөлек облыста 560 жоба, маңызды жобалар, бұл халықты жұмыспен қамту, нәтижелі жұмыспен қамту және де қосымша өнімді арттыру бойынша маңызды жобалар іске асты. Еселі еңбек еткен еңбек озаттары марапат төрінен көрінген мерекелік шара соңы эстрада жұлдыздарының қатысуымен өткен концерттік бағдарламаларға ұласты. Абай Омаров, Ақжол Рахманқұлов, Айға қоғамдық телеарнасы.